Қайырлы күн, басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, Сурда аудармашы Самал Жантемір. Семей қаласында жағдай қиындап барады. Дәл қазіргі уақытта тұрғындар шұғыл қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Біздің түсіру тобымыз қазір су басқан аймақтарда түсірілім жұмыстарын жүргізуде. Шұғыл түрде редакциямызға жолданған көріністерде үйлерін тастай көшіп жатқан халықтың әбігерге түскені байқалады. Соңғы деректер бойынша сол жағалаудағы Бобровка саяжайлар алқабы, Затон аумағындағы Лодочная, Краевая көшелері су астында қалды. Жергілікті әкімдік бұл төтенше жағдайға Ертіс бассейні су инспекциясының алдын ала ескертпей көп мөлшерде су жіберу себеп болып отыр дейді. Бүгін мұз жару жұмыстары жүріп жатқанымен кептелістер орын алып, бірнеше аудандарды су басып қалды. Еске салсақ, кеше су деңгейі 5 метрден асып, қауіпті межеге жеткен болатын. Дер кезінде қолға алынған шаралар нәтижесінде адамдар аман. Түйемойна қаралындағы 9 үйді су басып, 192 адам көшірілген, оның 138-і қонақ үйлерде, қалғандары туыстарын паналаған. Бүгін таң ата Сырдария өзені қорғаныс бөгетін үш жерден су жарып кетті. Қызылорда облысы Қазалы ауданының Абай елді мекені тұсында мұз кептеліп, өзен деңгейі 70 сантиметрге дейін көтерілген. Соның салдарынан шағала балалардың жазғы тынығу лагерін су басты. Бүгінде оның деңгейін төмен түсіру және қорғаныс бөгеттерін қалпына келтіру үшін Басығара су тоспасы жабылды. Сонымен бірге 7000 адамды қабылдай алатын жинақтау және қабылдау эвакуациялық пункттері дайын тұр. Қауіптің бетін қайтару үшін барлық күшті құрылымдардан 400-ден Астамадан мен 23 техника жұмылдырылды. Айта кетейік, бүгін түске таяу мұз кептелісін жою үшін дария арнасында жару жұмыстары жүргізілген. Содан кейін су деңгейі 40 сантиметрге дейін төмен түсті деп хабарлады Қызылорда облысы төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі. Сырдарияда 4,2 миллиард су тұрса, соның 300-і төмен қарай жіберіліп жатыр, 200-і алынып, қалғаны осы Қызылорда облысының төңірегіне жіберіліп жатыр. Қазалы су торабына дейін Сырдария өзен мұздан босады. Енді қазір осы Қазалы тұсында өтіп жатыр. Сол енді Қазалыда кешегінің өзінде судың деңгейі қауіпті деңгейге дейін көтерілген. Бір екі күнде сол Сырдария өзені толығымен мұздан арылма деген жоба бар. Ал батыс Қазақстан облысының Чапай, Жаңақала, Сайхын бағытындағы автокөлік жолдарын су басып қалып, салдарынан Бөкей Ордасы ауданымен қатынас қиындады. Бұл аралықтағы жол облыстық маңызға ие. Сондықтан Орал қаласына қатынайтын көліктердің дені соның бойымен жүреді. Аймақтағы тілшілеріміз аудан басшыларымен телефон арқылы хабарласып, мән-жайды білген болатын. Аудан әкімі Нұрлан Рахымжановтың мәлімдеуінше, бесеннен 20 шақырымдай жерде еріген қар суының деңгейі көтеріліп, жол үстіне жайылған. Қауіп туындаған жерге шыққан ауыл азаматтары тасқынға тойтарыс беріп, 8 сағаттан кейін жол қалпына келтірілген. Қазіргі таңда аталған аумақтағы жағдай жіті бақылауда, дейді мамандар. Жолдың кейбір учаскесінде су бетіне басып кетті. Енді бүгінгі таңда жол ашық, қозғалыс жүргізіліп жатыр. Мердігерлер мен біздің мамандар бірлесіп бүгінгі таңда жолдардың бәрін бақылап жүр. Судың басу себебі қардың суы еріп, енді біз бүгінгі таңда Жаңақала, Қаратүбе, Бөкей Орда ауданы қар еріп. Сондай ақ Шығыс Қазақстандағы тасқын салдарынан бұзылған жолдарда қалпына келтіріледі. Ол үшін республикалық және жергілікті қазынадан 80 миллиард теңге қарастырылған. Қарған су шайып кеткен Аягөз, Улан, Глубокая, Шемонаиха аудандарында көпірлер бүлініп, қозғалыс қиындаған еді. Бөлінген қаражатқа жалпы ұзындығы 500 шақырым жол жөнделетін болады. Бұл тізімге облыс орталығындағы 12 көше де бар. Биыл Алматы, Өскемен және Омск, Майқапшағай жолдарында, республикалық маңызы бар жолдарында реконструкция жұмыстары басталатын болады. Сонымен қатар облыстық маңызы бар автомобиль жолдарында 200 километрге шамасымен шақырым автомобиль жолдар жөнделетін болады. Орташа жөндеумен және Өскемен, Семей, Зырян, Семей және тағы да аудандық орталықтарда орташа жөндеу, көше жөндеулер жүргізілетін болады. Ал оңтүстік Қазақстан облысының жастары осы су тасқыны болған Шығыс Қазақстан өңіріне гуманитарлық көмек жібергелі жатыр. Олар аймақ тұрғындарына аягөзге көмек деп үндеу жариялаған болатын. Белсенді жастардың бұл бастамасына жергілікті халықпен қатар кәсіпкерлерде үлкен қолдау көрсетті. Олар азық-түлік, тұрмыстық қажетті заттарды ұсынуда. Әсіресе көмек көрсетуде еріктілердің құлшынысы басым, дейді жастар ресурстық орталығының мамандары. Қазірдің өзінде 200 келіден астам көкөніс, жеміс-жидек, 1 тоннаға жуық азық-түлік жиналған. Кейбіреулері су жаңа киім кешекпен де қол ұшын созуда.
Осы облысымыздың белсенді жастары, еріктілері, ауданның, ауылдарымыздың жастары енді қолынан келгенше осында көмек беріп жатырқанды. Азық түлік бар, тұрмыстық қажеттілік заттар бар. Осы жерде енді жастар ресурсы орталығын сон бәрін жинап, жақын арада енді Шығыс Қазақстанға жібереміз сол жақы. Жахан жаңалықтары. Румынияның Черноводы қаласындағы атом электр станциясында апат болды. Ақпарат құралдарының хабарлауынша электр жүйесіндегі ақаудан станциядағы реактор ұлттық энергетикалық жүйеден ажырап қалған. Жауапты компания төтенше жағдайдың ядролық қауіпсіздікке ешқандай әсері жоқ екен, әрі адамдар мен қоршаған ортаға қауіп төніп тұрмаған мәлімдеді. Алайда атом электр станциясында соңғы аптада осымен екінші мәрте апат тіркеліп отыр. Өткен жексенбіде де төтенше жағдай қалыптасып бірінші блок өшірілді. Айта кетейік, бұл Румыниядағы атом электр станциясы. Ол елдің жыл сайын пайдаланатын электр қуатының 20% өндіреді. Ал Францияның Изер департаментінде белгісіз бір ер адам жүгіруге шыққан әскерилерді көлікпен қақпақ болған. Оқиға елдің оңтүстік шығысындағы Варсаль-Арьер рейсі мекенде тіркелді. Қаскөй жүгіруге шыққан әскерилерге көлігін бағыттап, оларды балағаттаған көрінеді. Оқиға барысында ешкім жапа шеккен жоқ. Ал күдікті қылмыс орнынан ізін суытқан. Қазір полиция Қаскөйді іздестіріп жатыр. Ақштың Сан-Франциско қаласында әлдегім көлігімен жаяу жүргіншілерді қағып бір адам мерт болды. Бесеу жараланған. Полиция өкілінің айтуынша жүргізуші бұл әрекетті қасақана жасаған. Өйткені куәгерлер қайғылы оқиға болардан бұрын жүргізуші мен жаяу жүргіншілердің жаға жыртысқанын байқаған. Олардың айтуынша жүргізуші көліктен балтасынды құрал алып шығып топ адамға ұмтылған. Дегенмен қарсыластары қолындағысын күштеп тартып алған. Сол сәтте жүргізуші көлігіне қайта барып жүргіншілерді қуып жүріп қаққан. Сөйтіп оқиға орнынан ізін суытқан. Қазір құқық қорғаушылар іздеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Олардың айтуынша, бұл оқиға террорлық шабуыл емес және қоғам қауіпсіздігіне қатер төндірмейді. Оңтүстік және солтүстік Корея өкілдері 27 сәуірде саммит өткізуге уағдаласты. Осы мәселені талқылаған кездесу ортақ шекарадағы Пханмунджом елді мекенінің солтүстік Кореяға қарасты бөлігінде өтті. Пхеньяндық тарапты отанды біріктіру комитетінің төрағасы Ли Сонг Вон бастап келген. Ал Сеул делегациясына елдің ұлттық біріктіру министрі Чо Мен Гюн жетекшілік етеді. Айта кетейік, бауырлас екі Корея арасындағы қарым-қатынас биылғы жыл басталғалы жақсарып келеді. Ақпан айында оңтүстік Кореяға солтүстік Кореяның жоғарғы лауазымды тұлғалары келіп, олимпиада ойындарының ашылу салтанатына қатысты. Олардың қатарында Ким Чен Ынның қарындасы да бар. Лешала оңтүстік кореялық делегация Пхеньянға келіп кетті. Осылайша қос Кореяның басшылары саммит өткізуді ұйғарды. Сондай-ақ солтүстік Корея басшысы ақш президенті Дональд Трамппен кездесуге дайын екенін жеткізді. Ол бірер күн бұрын Бейжіңге келіп Қытай басшысы Си Цзиньпинмен кездескен. Бұл оның билікке келгелі бері шетелге жасаған алғашқы сапары. Атанаңа қамқор болмасаң, түрмеге отырасың. Қырғызстан парламентінің депутаттары қартайған әке-шешесін тастап кеткендерді қылмыстық жауапкершілікке тарту керек деген бастама көтерді. Бүгінде заң жобасы көпшіліктің талқылауына ұсынылып отыр. Ресми мәліметке сүйенсек, 2015 жылы қарттар үйіне 500 адам қабылданса, бір жылдан соң бұл көрсеткіш 2 есеге өскен. Көбіне кәмілеттік жасқа толған еңбек етуге қабілетті азаматтар ата-аналарын еш себепсіз қарттар үйіне тапсыруды әдетке айналдырған. Қарғары қарияның өмірі қалай болады? Өткені шешесі немесе әкесін үйде артық адам деп ойлайтын тас жүрек бала өзі заңға қарсы әрекет етуі де мүмкін. Бұл бастама олардың ашуына тиіп, ата-анасына қол көтерсе не болады? Депутаттар туған ата-анасын еш себепсіз қарттар үйіне өткізгендерді 2 жылға бас бостандығынан айыруды ұсынып отыр. Кейбір жағдайларда оларға айыппұл салынады. Егер де заң бұзушы екінші рет ата-анасын қарттар үйіне өткізуге талпынса, сәйкесінше айыппұл көлемі де ұлғаяды. Сондай-ақ темір торда жазасын өтеу шарттары да қарастырылмақ. Қырғыздар ата-анасын үшін қазір заман сондай ма, жоқ шынымен балалар ата-ананы қадірлеу керектігін түсінбей ма, білмедім. Бірақ біз жастарға ата-ана алдындағы парыз туралы ұдайы түсіндіруіміз керек. Ежелден біз үлкенге ізет, кішіге құрмет көрсетіп келген елміз. Сондықтан қарттар үйінің азаюына бар күш жігерімізді салуымыз қажет. Қазір бірден қылмыстық жауапкершілікке тартуға болмайды. Алдымен жастар арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізу қажет. Бұл мәселеге қоғам дайын болса ғана мәселені шеше аламыз. Алайда қарттар үйін мүлде жоямыз деп айтуға әлі ерте.
Жаңа кодексінде еңбекке қабілетті балаларды егде атанасына қамқор болуға міндеттейтін 92-ші бап бар екені белгілі. Бірақ қарттар үйіне келген әке шеше туған балаларының үстінен шағым жазбаса, бұл баптан пайда бар деп айту қиын. Кеше ғана ұсынылған заң жобасы төңірегінде қоғам қызу пікірталасқа түсті. Жансұлу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек. Ертеңнен бастап батыс және шығыс Қазақстан облыстарында тегін дәрдермек тапшылығына байланысты мониторинг жүргізіледі. Осылайша препараттармен қамтамасыз етудегі кідіріс мәселесі назарға алынып, арнайы құрылған топ мүшелері өңірлерге тексеру жұмыстарымен барады. Бүгін бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты фармация комитетінің төрайымы Людмила Бюрабекова хабарлады. Еске салайық, ата-аналар сусамыр дертіне шалдыққан балалар үшін тегін берілуі тиіс инсулин мен шприцтерді және қандағы қан құрамын анықтайтын тест шолақтарын 4 ай бойы алмай келген хабарлаған болатын. Осылайша дәрдермек жеткізуші СК фармация компаниясының қызметі қадағалауға алынбақ. Комиссия құрамында фармация және қоғам денсаулығын қорғау комитетінің өкілдері бар. Отгружено 250 ампул сейчас в регион. Шығыс Қазақстан облысындағы мәселе бойынша өңірге 250 ампула жеткізіліп, тапшылық мәселесі шешілді. Ал ертең біз мониторингтік топ құрамындағы өзге өңірлердегі департамент өкілдерімен бірге батыс Қазақстанға барып, кідірістің мәні жайын анықтаймыз. Бүгінде облыс орталығында дәрілік заттардың жеткілікті қоры бар. Астаналықтар осы айдан бастап ауызсу үшін кісі басына бұрынғыдай 800 теңге емес 1500 теңге төлейтін болады. Айта кетейік, арнайы құрылғы орнатпаған тұлғалар ғана осындай жаңа тарифпен төлейді. Ал есептегіші барлар ескі тариф бойынша есеп айырысады. Астана су арнасы мемлекеттік коммуналды кәсіпорны шығынды есептейтін құрылғы орнатпағандарды осылай тәртіпке салмақ. Олардың саны бүгінгі күні 15 мыңға жеткен. Жаңа талап әсіресе жекеменшік сектордың тұрғындарына қарасты. Коммуналды кәсіпорын мамандары өлшеу құрылғысын орнатқандар керісінше шығынын үнемдеп қана қоймай, ай сайынғы төлемақысының көлемін азайта алады деп отыр. Табиғи монополиямыз сонымен келісілді. Олар акиматта бізге келісім берді осындай жұмыстарды жүргізуге. Оның алдында оны газеттерге шықты объявлениялар, сосын алдында сайтта, бүкіл жерде, сосын жаңа үйге таратылатын ерцен квитанцияларында сол жерде сондай хабарлама шықты. Сондықтан алдын ала бәрі ескертілді. Су оларға арзан болып тұрғаннан кейін олар суды ағыза береді. Ол су тегін кете береді дегендей, адам өзі ағыза береді, а жаңа қымбаттаған кезде өздері прибор қойса, оларға арзан түседі. Қазақ елінің тәуелсіздік алғанына биыл 27 жыл. Ширек ғасырдан астам уақытта мемлекет Орталық Азияның көшбасшысына айналды. Жаһанға бейбітшілік пен қауіпсіздік бағытында бастамалар ұсынып, өз бедерін қалыптастырды. Ал 2018 жылда еліміз үшін жемісті басталды. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі төрағалық, елбасының ақшқа сапары, Орталық Азия елдері басшыларының кездесуі және келіссөздер алаңына айналған Астана процесі сөзіміздің айқын дәлелі. Бүгінде Қазақстанның әлемдік нарықтағы рөлін беделді сарапшылар да жоғары бағалап отыр. Қазақстан Республикасы өзінің экономикалық, саяси және әлеуметтік тұрақтылығының арқасында Орталық Азиядағы көшбасшы мемлекетке айналды. Бұл туралы Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамп та Нұрсұлтан Назарбаевтың ақ үйге ресми сапары барысында айтқан болатын. Мұндай қошеметтің өзіндік мәні бар, себебі Қазақстан тәуелсіздік алған жылдардан бастап аймақтық қауіпсіздікке қатысты бірқатар мәселелерге жауапты мемлекет ретінде өзін таныта білді. Бұл дегеніміз есірткінің заңсыз айналымы, діни экстремизм, терроризм және заңсыз көші-қонға қарсы күрес жүргізу. Сондай ақ аймақтың көшбасшысы ретінде Қазақстан Еуропалық одақ елдерімен бірге Орталық Азия үшін одақтың жаңа стратегиясын құруда қарқынды жұмыс жасап жатыр. Еуроодақпен қарым-қатынастары тұрғысындағы серіктестеріміздің бүкіл ұлттық ерекшеліктері мен мақсаттарын белгілеу қажет. Сондықтан біз ауа райының өзгеруімен мемлекетаралық байланыстарды дамыту секілді мәселелерді шешу жолындағы аймақтық ынтымақтастығымызды жалғастырамыз. Қазақстандық серіктестеріміз стратегияға жаңа технологияларды дамыту, цифрландыру және энерготиімділікті қосуды ұсынып отыр. Мұның бәрін құжатқа енгізіп, экономикалық ынтымақтастығымызды қолдауға және аймақтық инвестиция арттыру үшін қажетті тетіктер мен қаржылық құралдарды табу керек.
Қазақстанның көп векторлы сыртқы саясаты елдің негізгі ұстанымымен тығыз байланысты. Ол әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтау, жаппай қырып жою қаруынан бас тарту және елдермен экономикалық ынтымақтастықты арттыру. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі Қазақстанның қаңтар айындағы төрағалығы осы бастамаларды әлемдік деңгейде шығаруға мүмкіндік берді. Бір айдың ішінде маңызды шаралар ұйымдастырылды. Кабулға Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің 15 мүшесімен бұрын-соңды болмаған іссапар жасалды. Елбасының қатысуымен брифинг және ашық пікірталас өтті. Қазақстанның бейбітшілік әлеуеті сирияаралық келіссөздерге Астанадан алаң ұсынудан да көрініс тапты. Соңғайлардың ішінде Қазақстан жетекшілігінің арқасында Орталық Азия аймағының ынтымақтастығы артты. Елдеріңіз Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі. Жаһан қауіпсіздігіне қатысты күрмеуі қиын бірталай мәселені шешуге оң ықпал етті. Оны Еуроодақ жоғары бағалайды. Бір ғана Ауғанстан емес, Сириядағы ахуалды реттеу үшін Астана келіссөз алаңын ұсынды. Ресей мен Украина арасындағы кикілжіңді шешуге арағайындық жасады. Сондай-ақ ядролық қарудан бас тарту және жаппай қырып жою қаруынан бос қауіпсіз аймақтар құру бастамаларын ұсынған болатын. Жалпы Орталық Азиядағы көшбасшы ел атануына Қазақстанның ішкі саясаты, экономикасы, әлеметтік жағдайының тұрақты болуы түрткі болды. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаевтың жыл сайын халқына жолдауының мәні мен маңызы зор. Биылғы 5 әлеметтік бастама бағдарламасын және қосыңыз. Ол халықтың өмір сүру деңгейін жақсартуға арналған бірегей жоба. Оған қазірдің өзінде шетелдік сарапшылар да жоғары баға беріп отыр. This way will give these people a chance. Шағын несие тұрғындарға кіші және орта бизнесті дамытуға мүмкіндік береді. Кәсіпкерлерде өзіне қажетті құрылғыларын алып, өзісін ілгері бастыра алады. Тағы бір маңызды мәселе жастарға жоғары білімді қолжетімді ету. Яғни барлығына бірдей мүмкіндік беріледі деген сөз. Сондай-ақ газдандыру жайы. Көгілдір отынның болуы адам өмірін жеңілдете түсері анық. Тағы да бір маңызды әрі тарихи оқиға ол Орталық Азия елдері басшыларының бас қосуы. Шарапаты мол шара ағымдағы жылдың 15 наурызында Астана қаласында ұйымдастырылды. Тараптар индустрияландыру, цифрландыру және инновацияны дамыту мәселелерін жан-жақты талқылап, мәдени-гуманитарлық әріптестікті жандандыру керектігін сөз етті. Бұл орайда тамыры терең қазақ халқының бауырмал екендігіне жаһан жұрты куә болды. Аталмыш жетістіктер 2018 жылдың алғашқы 3 айының нәтижесі. Жансұлу Дүйсенәлі, Шахмұрат Еш Баев, хабар 24. Хабар агенттігінің тапсырысы бойынша ұлттық ұланның қатысуымен IO Cinema кинокомпаниясының өнімі 6-шы бекет фильмі бүгінде еліміздің үлкен экрандарынан көрсетіліп жатыр. 15 наурызда тұсаукесер өткен туынды көрермен көзайымына айналып үлгерді. Кинотеатрларда көрсету мерзімінің ұзартылғаны да сондықтан. Алтыншы бекет фильмін қалың көпшілік ерекше ықыласпен қабылдады. Оқиға шынайы өмірден алынған. Сондықтан болса керек қызығушылық жоғары. Картинада Ақтау түрмесінен қашқан 21 адамның қанқұйлы әрекеті. Оларды тұтқындауға қатысқан жауынгерлердің ерлігі суреттелген. Қазіргі жастар ғана емес, кәдімгі үлкен жастағы, орта жастағы азаматтарымызда бұл көркем фильмге үлкен өзінің қызықшылығын білдіріп адыр. Солардың сұраныстары арқылы, солардың осы кинотеатрларына келу арқылы да қазір осының көрсету мерзімі созылады. Өйткені бұл қазіргі фильмнің бұлдай нәтижеге жеткен бірі, бұл фильм жастарды теріс жолдан сақтайды дегенге біздің күмәніміз жоқ. Фильмді кинотеатрларда көрсету мерзімі ұзарып, сәуірде жалғасын таппақ. Бұл да көрермен қалауын айқындаса керек. Ал мамыр айында экшн жанрындағы 5 сериалы телехикая түрінде хабар арнасынан көрсетіледі. Екі аптада бүкіл халықты қамтып үлгеру мүмкін емес қой. Бізде кинотеатрлардың саны ондай көп емес. Оның үстіне жаңағы бәсекелес кинолар да бар ғой, жаңағы шетелдің кинолары бар түсіп жатқан. Оның барлығын енді қатар-қатар қою да мүмкін емес. Сондықтан барынша көп қамту үшін, көп көрермен қарау үшін әрине оның мерзімін ұзарту керек, ұзартып та жатыр. Әлеуметтік желілерде жалпы телефон арқылы да байланысып көрермендердің осы жылы лебіздерін естіп жатырмыз. Осындай фильмдер көп болса деген және осындай азаматтарымызды таныту, насихаттау керектігі жайлы айтылып жатыр. Ұлттық ұлан көрерменнің үлкен қошеметіне ие болған 6-шы бекетпен шектелмек емес. Сәтті премьерадан соң тәжік-ауған шекарасында қайтыс болған 17 сарбаздың тартысқа толы тағдыры жайлы картинаны түсіруге мұрындық болмақ. Мұхтар Ыбырайым, Батырбек Әділбеков, хабар 24, Астана. Әзірге айтарымыз осы. Спорт әлеміндегі соңғы жаңалықтармен әріптесім Қанат Базылхан таныстыратын болады. Қанат, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Спорт жаңалықтары бір сәттен кейін.
Бурабайда биатлонын Азияның ашық чемпионаты басталды. Құрлық біріншілігіне Қазақстаннан бөлек Ресей мен Қырғыз елінен де биатлоншылар келіпті. 90 спортшы қатысып жатқан Азияның ашық біріншілігі Бурабай баурайында жақында ғана іске қосылған республикалық шаңғы биатлон базасында өтіп жатыр. Халықаралық жарыс 2 сәуірде аяқталады. Мамандар су жаңа кешенде 2021 жылы жастар арасындағы әлем чемпионатын өткізу жоспарда бар дейді. Сонымен қатар әлем кубогы кезеңдерінде қабылдауға қатысты ұсыныстар әзірленіп жатыр. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан алғашқы жарыс күні сәтті басталды. Шекелесінде ақмолалық Роман Еремин жарыс жеңімпаз атанды. Я первый раз на этой трассе. Бұл менің осы маусымдағы соңғы жарыстарым. Ал бұл трассада бірінші рет жүгіріп тұрмын. Бүгін ауа райы қолайсыздау болып, қарда шаңғымыз жақсы жүре қоймады. Дегенмен барымды салдым. Алдағы жарыстарда да сәттілік серік болады деп сенемін. Әлем кубының кезеңінде биатлонистер одағының тарапынан осы Щучинск қаласындағы және Алматы қаласындағы орналасқан шаңғы биатлон комплекстеріне арнайы тапсырыс беріп, халықаралық деңгейдегі IBU кубоктарының, әлем кубоктарының сияқты жарыстар өткізу үшін арнайы лицензия алу үшін, сертификат алу үшін тапсырыс берілген болатын. Сонымен қоса Қазақстан биатлонистер одағы халықаралық биатлонистер одағына 2021 жылы өтетін әлем чемпионатын, жастар арасында әлем чемпионатын өткізуіне байланысты арнайы тапсырыс беруге үмітті. Бүгін Астанадағы Алау мұз сарайында конькимен жүгіруден ел чемпионаты аяқталды. Маусымның қорытынды жарысында 8 облыстың 128 спортшы сайысқа түсті. Оңтүстік Кореяда қысқы олимпиада ойындарына қатысқан ұлттық құрама үздіктері де Қазақстан біріншілігінде бой көрсетті. Көп сайыста Иван Аржаников пен Екатерина Айдова жеңіске жетті. Маусымға нүкте қойған конькишілердің мәселесі енді арнайы жиында талқыға түседі. Салаға жауапты мамандар конькиші қыз-жігіттердің соңғы нәтижелері тым төмен екенін алға тартады. Сондықтан жаттықтырушылар құрамында өзгерістер болуы мүмкін. Мне интересно было. Жаттықтырушы ретінде алғашқы жарысыма барып келдім. Мені бұл қызмет қызықтырады. Жігіттерді жақсы білем. Олармен бірге олимпиада қарсаңында оқу-жаттығу жиындарында болдық. Жаңа есімдер қосылып жатыр. Қазақстан чемпионаты маусымның соңғы жарысы болғандықтан жаттығу секілді өтіп жатыр. Себебі ұлттық құрама жаңа маусымда іріктеледі. Оралда есту қабілеті төмен жасөспірімдер мен жастар арасында еркін және грек-рим күресінен республикалық чемпионат өтті. Мүмкіндігі шектеулі жандар сайысына еліміздің 8 облысынан 60-тан астам спортшы келді. 8 салмақта жеңіске жеткен балуандар жазда Ресейде өтетін әлем чемпионатына жолдама алады. Мамандардың айтуынша елімізде сурдо олимпиадалық біріншіліктер 10 жыл бойы өтіп жүр. Биылғы жарысты Оралдағы мүмкіндігі шектеулі спортшыларға арналған клуб ұйымдастырды. Бұл спорттық мекемеде жастар күрестен бөлек жүзу, гимнастика, шахмат пен дойбы және бадминтон секілді спорттың 10 түрінен шеберліктерін шыңдауға мүмкіндік алды. Деңгейлері қазір жақсы болып қалды. 2017 жылы Самсун қаласында Турция мемлекетінде олимпиада ойындары болған. Сол жерден 2 қола медальға қол жеткіздік. Енді осы жастар мен жасөспірімдер арасында да қола алғандар бар. Бұл жігіттер тырысып атыр, талпынып атыр, өмірге деген кішкене өздерін қазір жақсарып қалды. Былай айтқанда кішкене спортпен айналысып, тәжірибе жөнінде де кішкене сырт елдерге шығып, балалармен араласып, спортшылармен. Алматыда шахматтан әйелдер арасында қала біріншілігі аяқталды. Бұл жарысты жергілікті тұрғындар көп күтті. Бірнеше жылдан кейін қайта жалғасын тапқан Алматы чемпионаты енді жыл сайын ұйымдастырылады дейді мамандар. Бір апта бойы фаворит шахмат академиясында бақ сынаған үміткерлер арасынан Анел Мұратова ең көп ұпай жинап чемпион атанды. Енді ол Қазақстан біріншілігінде сынға түседі. Керемет ойындары мен өз деңгейлерін көрсеткен Лия Құрманғалиева мен Алуа Нұрманова және әдемі Қуанышбек қызы спорт шеберлігіне үміткер атанды. Мәншік Камашеваның да мамандар болашағынан зор үміт күтеді. Бұл жарысқа жастармен бірге ардагер шахматшылар да қатысты. Бұрын одақтық жарыстарға қатысқан, қазір республиканың атынан әлем чемпионатына барам 93 жылдан бері. Енді мына биыл жартылай финал Атырауда өтіп еді, оған бара алмадық. Мына жерде бірінші орын алсаң, чемпионат Қазақстанның чемпионатына жолдама береді деген соң келдім. Спортшы жаңалықтар осындай, сау болыңыздар.